Көкшетаудағы Әсел балабақшасында бүлдіршіндерге арналған қош бол балабақша атты салтанатты кеш өтті. Ата-аналарға балғындар қойылым мен концерттік бағдарлама ұсынды. Мектеп табалдырғын аттағалы отырған балабақша тәрбиенушілері қоштасу шарасында өлең оқып, ән салып өз өнерлерін ортаға салды. Да, 21 жылы алғаш тәрбиешісі болып алғанмын. Арада мне 3 жыл зымырап зулап өтіп кетті. Қобалжып тұрмын. Тәрбиеленушілеріме тек қана жақсылық тілеймін. Мектепке барғанда абыроймен саналы азаматшалар болып өссін. Тек қана еліміздің жақсы азаматтары мен азаматшалары болып өссін. Барлықтарына сәт сапар. Салтанатты кеште әр бүлдіршіннің көзінен қобалжудың ұшқынын байқауға болады. Ол тәрбиешімен балабақшаға деген қимастық болса керекті. Алда үлкен белеске қадам басқалы тұр, бірақ бала көңілі оны әлі онша сезінбес анық. Ата-аналар тәрбиешілерге шексіз ризашылықтарын тілектер арқылы білдірді. Мақпал Ерғалиева, Дархан Мүжібаев, Дархан Дәулет, Көкше ақпарат.